6 сыныпқа арналған Excel кітабы бойынша 101 бетті өтетін боламыз. Exercise 5. Choose the correct item. 5-ші жаттығуда дұрыс жауабын белгілеу керек. Біріншісі, мысалы, мына жерде will немесе am going to. Осы екі сөздің біреуін таңдайтын боламыз қазір. I promise I will try a green curry in Thailand. Бұл жерде will'ды қолданатын боламыз. Мен Таиландқа барғанда жасыл арбаға мініп көремін деп уәде беремін. Екінші. We are going to take a gondola ride today. I arranged it last night. Мына жерде are going to деген сөзді қолданамыз. Бүгін гондоламен серуендеп қайтамыз. Алдыңғы түні келісіп қойғанмын. Third, I will call a taxi for you болады. Саған такси шақырып беремін. Fourth, I think cars won't need drivers in 50 years. Менің ойымша, көліктер 50 жылдан кейін жүргізушілерді қажет етпейтін болады. Fifth, you are packing a suitcase. Are you going to go on holiday? Сен чемодан жинап жатырсың. Демалысқа кетіп бара жатсың ба? 6. It started raining, so we won't go to the open market this morning. Жаңбыр жауып кетті, сондықтан біз бүгін ашық базарға бармайтын болдық. 6-шы жаттығу. Fill in any, all, other, no, every. Мына жерде көп нүктенің орнына any, ешқандай, all барлық, азы басқа, no жоқ, every әрбір. Осы сөздермен толықтыратын боламыз. First, there aren't any boats out today because it's windy. Бүгін ешқандай қайық шықпады, себебі күн жел. You can park your car on the other side of the road. Бұл жерде азы сөзі, сен машинаңды жолдың басқа жағына қоя аласың. 3. I had no chance to see anything in Rome because I was there for work. Римді көретін ешқандай мүмкіндігім болмады, себебі мен онда жұмысқа байланысты бардым. 4. It snowed, so every plane in the airport was delayed. Қар жауғандықтан әуежайдағы әрбір ұшақ кешіктірілді. 5. All visitors to this beautiful country enjoy their stay. Бұл мемлекетке келген барлық турист өзінің сапарына риза болады. Exercise number 8. Describe your journey to school to your partner. Өзіңнің саяхатыңды мектептегі досыңа сипаттап бер. Бұны сіздер описание бөлімінен қарай аласыздар. Мысал ретінде берілген. 9-шы жаттығу. You are on holiday and you have traveled in a strange means of transport. Complete the postcard to your English pen friend. 56 words. Сен демалыстасың және біртүрлі транспорт түрімен саяхаттадың. Ағылшын досыңа жазған хатты толықтыр. 50-60 шақты сөз болу керек. Мысалы, Hi Marjan, greetings from Cairo, Egypt. It's really hot. I came here with my parents. We settled into a delightful hotel. There are lots of things to see. Yesterday we went to the pyramids. For the first time in my life, I rode camels. It was so exciting. I've got lots of photographs. I learned so much about the country's history and culture. See you soon.